Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгінгі видеода имбаланс туралы айтатын болам. Жалпы имбаланс қалай қалыптасады, қалай пайда болады және оны қалай дұрыс белгілейміз, сонымен қатар сауда жасаған кезде қалай пайдаланамыз, сол туралы айтып беретін боламын. Имбаланс бұл үш свечадан тұратын паттерн. Мысалы, төмендеп бара жатқан тренд кезінде бірінші свечаның минимумы мен үшінші свечаның максимумы. Осы аймақтағы бос орынды имбаланс деп атаймыз. Ал енді өсіп бара жатқан тренд кезінде қалай қалыптасады? Бірінші свечаның максимумы және үшінші свечаның минимумы. Осы аралықтағы бос орынды имбаланс деп атаймыз. Төмендеп бара жатқан тренд кезінде қалыптасқан имбаланстар бұл бағаға қарсылық ретінде жұмыс жасайды. Яғни осындай имбаланс қалыптаса, баға кейін дәл осы аймаққа келіп, осы жерден қарсылық алып, ары қарай төмендеуін жалғастырады. Ал восходящий тренд кезінде, яғни өсіп бара жатқан тренд кезінде қалыптасқан имбаланс бұл бағаға қолдау, яғни поддержка ретінде жұмыс жасайды. Мысалы, баға өсіп бара жатып, кейін имбаланс қалыптаса, баға сол аймаққа келіп, тест жасап, ары қарай өсуін жалғастырады. Нарықта имбаланстың екі түрі бар. Оның біріншісі CB, екіншісі BC. CB деп отырғанымыз бұл сатушылар жағындағы имбаланс, ал сатып алушылар жағындағы тиімсіздік. Бұны қалай түсіндіреміз? Яғни нарықта бізде сатушылар болды, ұсыныс болды, бірақ сұраныс, яғни сатып алушылар болған жоқ. Сол себепті бізде баға белсенді түрде төменге қарай құлдырайды және осындай бос орындар пайда болады. Ал восходящий тренд кезінде, яғни өсіп бара жатқан тренд кезінде бізде BC қалыптасады. Бұл дегеніміз сатып алушылар жағындағы имбаланс, ал сатушылар жағындағы тиімсіздік. Нарықта сұраныс болды, бірақ ұсыныс, яғни сатушылар болған жоқ. Сол себепті баға белсенді түрде өседі және осындай бос орындар қалыптасады. Схематикалық мысалдар түсінікті болса, енді графикалық мысалға өтейік. Диаграммада көріп отырғандарыңыздай баға төмендеп бара жатып, имбаланс қалыптастырған болатын, яғни үш свечадан тұратын паттерн бірінші свечаның төменгі нүктесі мен үшінші свечаның жоғарғы нүктесі аралығында бізде бос орын бар және осы аймақты біз имбаланс ретінде белгілейміз. Бұл имбалансты CB деп белгілеген себебіміз бұл сатушылар жағындағы имбаланс және сатып алушылар жағындағы тиімсіздік, яғни CB болып әрі қарай осы жерге келіп бағаның тест жасап және осы аймақтан қарсылық алып төмендегенін көргіміз келеді. Мінекей бізде тағы да сатушылар жағындағы имбаланс қалыптасты. Қайтадан бұл жерде белгілеп қоямыз, себебі үш свечадан қалыптасқан паттерн, яғни бірінші свечаның төменгі нүктесі және үшінші свечаның жоғарғы нүктесі аралығында бізде бос орын бар. Бұл да сатушылар жағындағы имбаланс болғандықтан бұнда CB деп белгілейміз. Ары қарай бағаның осы зонаға келіп қалай әрекет ететінін бақылаймыз. Мінекей бізде баға дәл осы зонаға келіп тест жасады, ары қарай төмендеп бара жатқанын көруге болады. Мінекей бізде тағы да бір имбаланс қалыптасты, яғни сатушылар жағындағы. Оны да белгілеп қоямыз және дәл осы зонаға бағаның тағы да тест жасағанын күтеміз. Әзірге баға бізде консолидацияда, яғни бір диапазонның ішінде қозғалып жатқанын көруге болады. Әрі қарай баға өзінің төмендеуін жалғастырған болатын осы имбаланстан реакция алғаннан кейін, және бізде тағы да бір сатушылар жағындағы имбаланстың қалыптасқанын көруге болады. Әзірге бізде ешқандай сатушылар жағында имбаланс қалыптасқан жоқ, сондықтан күтуді жалғастырамыз. Сатушылар жағындағы имбаланс мүлде қалыптасқан жоқ, осы ең соңғы имбаланс болып саналады және баға дәл осы зонадан өтіп кеткенін көруге болады. Дәл осы аймақта бізде өте тар орналасқан, яғни кішкентай имбаланс қалыптасқан болатын сатып алушылар жағындағы және біз осыдан бағаның келіп реакция алып ары қарай өскенін күтеміз.
Мінекей бізде баға BC зонасына тест жасағанын көріп отырмыз, бірақ баға дәл осы зонаны толығымен жапқан жоқ. Сонда да баға өзінің поддержкасын алып, әрі қарай өсуін жалғастырып жатқанын көруге болады. Енді келесі BC-дің қалыптасқанын күтеміз. Мінекей жаңа бір имбаланс зонасы қалыптасты, себебі бірінші свечаның максимумы және үшінші свечаның төменгі нүктесі аралығында бос орын бар. Және дәл осы аймақты белгілеп алып, ары қарай бағаның осы зонадан тест жасап өскенін күтеміз. Әзірге баға бізде жаңа имбаланс қалыптастырған болатын, бұл сатушылар жағындағы имбаланс. Бұл жерде баға CB зонасына ешқандай реакция білдірмей, осы бычий, яғни өсіп бара жатқан BC имбалансын толығымен fulfill жасап, яғни толтырып, кейін осы аймақтағы ордер блок зонасынан жоғары өскенін көріп отырмыз. Бұл жерде тағы да BC имбалансы қалыптасты. Бірінші свечаның максимум мен үшінші свечаның минимум арасында бос орын бар, және сол аймақты баға толтырып, ары қарай өсуін жалғастырады деп күтеміз. Бұл мысалда мен сіздерге осы имбалансты пайдаланып, үлкен және кіші таймфреймдерді байланыстыру арқылы қалай саудаға кіруге болады, соны түсіндіріп өтетін болам, бір ғана мысалмен. Бұл мысалдағы валюта жұбы бұл британдық фунт пен ақш доллары, және үлкен таймфрейм ретінде мен 4 сағаттық уақыт аралығын алдым, және онымен 15 минуттық, яғни кіші таймфреймді байланыстырамыз. 4 сағаттық таймфреймде жалпы контекст бойынша order flow нисходящий, яғни нисходящий order flow'ды көруге болады, төмендеп бара жатқан, және біз бағаның осыған дейін дәл осы имбаланстан реакция алғанын көріп отырмыз. Оны белгілеп қойық. Және кейін баға бізде дәл осы имбаланстан реакция алып, ары қарай төмендеуін жалғастырған, сонымен қоса жаңа бір имбаланс зонасын қалыптастырған. Және қосымша бізде өте жақын равный минимумдар бар. Егер баға осы равный минимумдарды алмай тұрып, ішкі, яғни осы имбалансқа CB-ге реакция жасайтын болса, тест жасайтын болса, онда біз міндетті түрде осы равный минимумға дейін шорт позиция ашуға мүмкіндігіміз бар. Пой зонаны белгілеп аламыз. Бұл бізде CB. Мінекей бізде баға имбаланс зонасына келді, және дәл осы имбаланс зонасының 50%-нан аспай осы зонаға fulfill жасап, яғни толығымен толтырып, мына жерде разворотный свечаны көріп отырмыз. Жаңа айтып өткенде үлкен таймфрейм мен кіші таймфреймді байланыстырамыз. Бұған біз 4 сағаттық таймфрейм мен 15 минуттық таймфреймді екеуін байланыстырып, сол жақтан позицияға кіреміз. Кіші таймфреймдегі қозғалысқа қысқаша түсініктеме беретін болсам, бұл жерде баға бізде CB зонасына келіп тест жасады, сонымен қатар осы маңызды уровеньге пробой болғанын көріп отырмыз, және өте үлкен тағы да бір CB, яғни сатушылар жағындағы имбаланстың қалыптасқанын байқауға болады. Және бұл зонаны біз белгілеп аламыз. Және дәл осы имбаланстың бастапқы линиясына өзіміздің ордерімізді орналастырамыз. Стоп приказды агрессив түрде орналастырсақ болады, немесе қорғалған максимумның үстіне қойсақ болады. Кейбір жағдайда бізде баға имбалансты толық толтырмай кетіп қалатын кездер болады, немесе толығымен толтырып кететін кездер болады. Сол кезде біздің стоп лоссымызға тиіп кетуі мүмкін, бірақ бізде стопты осы жаққа дейін көтеретін болсақ, біздің жалпы мақсатты зонамызға дейінгі табатын пайдамыз өте аз болып кетеді. Сондықтан бізге рискті азайту керек. Стопты барынша, яғни екінші свечаның максимумына орналастыруға тырысамыз. Сонда бізде шамамен 2-ке бір пайда табуға мүмкіндігіміз болады. Таргетімізді осы sell side liquidity-сіне қоямыз, ары қарай бағаның отработка жасағанын күтеміз. Баға имбаланс зонасына, яғни CB-ге тест жасап, ары қарай біздің
мақсатты зонамызға, яғни таргетімізға жеткен болатын. Осымен видеомыз аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңыздар және пікір қалдырыңыздар. Сонымен қоса біздің каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.